сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің тақырып шала туылған нәрестелерді сондықтан тамақтандыру. Топ 716 топ. Біздің бүгінгі жаңа клиникалық жағдайда қарастырылатын жағдай, бала Дамир, 14 күндік бала, негізгі шағымы әлсіздік, сарғаю және де еміне алмау. Негізі бала 4-жүктілік 2-ші туылудан, бала 27 аптаның гестациялық мерзімінде туылған. Негізгі жүктілігі токсикоз фонында өткен. Негізгі анасында токсоплазмоз тасымалдаушысы, ұрықтық плацентарлық жеткіліксіздік, анемияның орташа ауырлық дәрежесінде жүктілігі өткен. Баланың негізгі туылғандағы салмағы 1050 грамм, ұзындығы 32 сантиметр. Біздің дәрігеріміз Құрманқожа Балнұр. Бізге зондпен тамақтандыру үшін баланы керекті құрал-жабдықтарымыз керек бізге. Ол біріншісі манекен, резектор, стерильді қолға, ананың сүті, лейкопластырлер стерильді, физраствор керек, сосын зонт керек бізге. Сосын шприцтер керек, 10 және 20 мл шприцтер. И фонидоскоп керек. Және де балнұрдың несі, лейпике, еламан валязы. Енді бастай берсек болады. Біз ең алдымен қолымызды 111-ші беріп бойынша өңдеп алуымыз керек. Он минуттай. Қарды сұлтап барымызды. Сүнділек, сұнқалатқан. Әмшай болан әкен, біз құрақан әкен қолбарымызды келеміз. Қолыңызды өңдеп болғаннан кейін, сіз баланың несін салмағын өлшей беріңіз. Негізі баланың несін келетті сүт мөлшерін, оның салмағына қарай көлемдегі әдіс бойынша анықтаймыз. Ол баланың туғанда салмағына байланысты 5-тен 1 бөлігін аламыз. Балатын салмағы 1250. 1250, 5-тен 1 бөлігі 1250 болады. Демек бізге балаға күндікте 250 мл сүт керек. Ем оны 8 реттен бөлген кезде 32 мл болады. Сондықтан 32 мл сүт дайындап қойыңыз. Және бізге зонт. Зонт керек. Зонттың ұзындығы 21-26 сантиметрлік. Нөмірі 6-шы зонт, себебі баланың салмағы 2000 миллиграмнан аспайды. Бүгінші өлшеп аламыз. Бала шала туған нәресте болғаннан кейін біз назногастральді зонтты жүргіземіз. Оны бірінші біз баланың денесіне тигізбей өлшей балуыңыз керек. Мұрынның ұшынан кіндік деңгейіне дейін. Өлшей балуынан кейін біз физрасторға алуыңыз керек үшін. Оң қолыңыз бен. Үшін бізге
жеп көреміз. Бізде ауаның асқазанға барғандағы дыбыс шығады, шұрыл шығады. Мәкен көжеткізген екен сүтті аламыз. Өтсекі минуттар сүтімізді жәйінен жіберіңіз.